Бәріне сәлем, сәлем, достар! Сіздермен мен, Уайка Муайка. Бүгін мен осындай эксперимент жасағым келіп тұр. Осындай қанша тал осындай жеміс жидектен мен тояды екенмін? Так, ал попробуем. Так, менің бірінші қарным аш. Жейміз. Қанша тал? Бір тал кетті, екі тал кетті, үш тал кетті, төрт тал кетті, бес тал кетті, алты тал кетті, жеті тал кетті, сегіз тал кетті, тоғыз тал кетті, 10, потом 11, потом 12, потом 13, потом 14, потом 15, потом 16, потом 17, потом 18, потом 19. Е, ровно алған сияқтымын. Потом 20. Әрине, біздің қарнымыз кішкене тойды десек те болады. Так, енді бізде не, аты қандай еді, қандай еді аты, не, морковь, морковь, морковь. Енді біз морковьпен попробовать етейік десек, мен морковым қайда кетті? Мә, достар, менімен ойнайтын адам бар емес пе бір? А, мына жақта тұр екен ғой. Ой, ой, ой. Так, морковьтан әлі көп керек бізге, пока что жинай берейік. Сәлем, достар, мен Уайка Муайка. Так, бүгін біз жай ғана ойын ойнаймыз, неше түрлі эксперименттер жасап көреміз. Ең бірінші бағана 20 болса, значит, мынау 30 талдай жинау керек сияқты мынау неден ше. Так, бізде мына жақта неше түрлі осындай ағаштар жатыр. Бүгін бізде обновление, яғни суббота сағат 9-дан 10-ға шейін обновление болады, яғни күшті күшті заттар береді. Сіздер олардан қалып қалмаңыздар. Так, мынаны басамыз. Ту, мынау сәбіз кішкентай болғандықтан, әрең алынады екен, иә. Так, мына жақта кішкене еще сәбізді табу да қиын. Просто для, ой, жеп қойдым. Ту, сонша алғанда, тапқанда, то есть. Так, ну ладно, табайық ары қарай. Мына жерде тағы бір тал. Все, алдық. Мына жақта адамға көрініп қалмайықшы, құрсын. Так, енді бізде не? Бізде мынау не екенін түсінбедім ше, достар, мына айтып жіберіңдерші, мынау не? Так, ну ладно, енді бізде сәбіз әлі таппадық. Бізде әлі 14 тал ғана. Еще сәбізді табу деген бір жыр екен, иә, достар? Ну ладно. Так, іздейік. Мына жерде жоқ, мына жерде жоқ. Дұрыстап қарап жүріңдер, иә, достар. Если өткізіп алсаңдар, комментарийге «Өткізіп алдың» деп жазып кетіңдер. Так, мына жерден сәбіздерді іздейік. Мә, қарасаңдаршы, неше түрлі не толып жатыр ше. Еще мен неше түрлі күшті күшті заттар алып алғанмын өзімен. Только маған не жетіспейді, айтайын ба? Андай дәу топор жетіспейді. Бір андай нені бар емес па, бір тал ағашты бір істегеннен сынып қалатындай, сондай топор керек маған. Но ол маған шықпай жатыр. Қарасаңдаршы, неше түрлі күшті заттар түсіп жатыр, түсіп жатыр. Менің адамым қайда? Айдалада жүр ғой менің адам. Так, ну ладно, достар. Так, енді күте тұрыңдар. Мына жерде мынаны айтып жүрмеңдер, бұл да менде бар. Бұл деген не ғой, андай адамдарды өлтіретін нелер ғой, кулистерді. Так, енді, достар, шарики, не істейміз біз? Ой, таң атқан күтеміз ба? Ну ладно, таң атқан күтейік. Так, пока что, е, қарасаңдаршы, менде мынандай бар. Так, бізде мынандай үй салып алғанбыз, достар, шарики, мындай күшті үй салып алғанбыз. Мына жерде мен таныстырып кетсем, мына жақта неше түрлі бензин сензиндер толып жатыр. Потом, достар, бізде мына жақта торт та толып жатыр. Пока что мен жеп алайын. Пока что мына сәбіздердің бәрін жинаймын дегенше. Не ерігіп десеңіздерші, просто мен ютубыма салайын деген. Мен шортста салып жүрмін, достар, менің де шортсымда қарап жүріңіздер. Так, енді былай жүреміз. Так, ту, достар, немене таң атпай кетеді? Әлі бізде 17 секунд қалыпты. Так, енді мынау не? Төрт дейс, не мынау? Ебой, достар, қарасаңдаршы, мынандай не, түсіндіріп кетіңдерші. Мен че то ұқпаймын ше осыны. Ну ладно, ал кеттік, енді сәбіздерді іздеуге көшейік. Мынау жынды ғой деймін, неше түрлі адамды артынан ертіп келген ғой мынау. Мә, тупой. Так, ну ладно, достар, адамды дегенде, любой нәрсені бағындыра, өзіне бағындыра алатын бір функция бар да. И соны қолдансаң, любой адам саған, любой нәрсе саған бағынып кетеді мәңгілікке. Мынаны қарасаңдаршы сендер, ё-моёшкин. Мынаны алып алайық, мынаны алып алайық, мынаны алып алайық, мынаны алып алайық. Так, все. Енді сәбіз немене жоқ болып кетті? Бір нәрсе түсіре қалайын деп едім. Ойбай, достар, че-то бір күшті бір обновление заттар болып жатыр ғой деймін. Түсіңдер, көрейік мына жерден. Так, не түсіп жатыр? Бәсе, алмаз түсіп жатыр екен ғой, достар. Так, енді қай жерде тағы алмаздар бар ма? Ту, мына адамның несі, нервыма тиіп жатыр ше, достар. Неше түрлі иттері, ситтері. Так, қараңдар, мынаны бүйтеміз, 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 бірақ күте тұрыңдар. Ту, не болып кетті, достар? Мынау миың ашып кетеді екен, иә. Бопты, алмай ақ қойшы алмаздарды. Енді біз не істейміз? Біз, әрине, 30 тал ма, қанша тал, әйтеуір көп тал не жинауымыз керекпіз? Сәбіз. Біздің задачамыз бүгін сәбіз жинау, понимаете? Сәбіз аз-ақ екен да. Әшейінде қай жаққа қарасаң, сәбіз тұрушы еді. Қазір вообще таба алмайсың ғой сәбіз деген нәрсені, атымен жоқ қой. Достар, давайте баланы құтқарып жібереміз ба или не надо? Е бой, қасындашы, ё-моёшкин, ё, қалай тез құтқардым десеңдерші, достар. Так, а сосын, достар, мынандай да жинай берейік, мынандай тамақтар, чтоб біз не істейміз, бұны да қанша рет жегеннен кейін біздің қарнымыз полный тоятынын біз Ютубқа салуымыз керекпіз. Сол үшін мындай тамақтарды да салып аламыз, достар. Так, мынаны ала берейік, мынаны ала берейік. Бүкіл тамақтарды жинаймын дегенше, ғасыр өтіп кетті ғой. Менің арманым, достар, вот мен бағанадан бері осыны айтып жатырмын ғой, осы топорды айтып жатырмын. Любой нәрсені сындыра салады, а так күші мощный, сочный. Так, енді мына жерге кіреміз. Бағанағы не қайда? Ту, сап жіберіппін ғой ана кілтті, достар. Кілт қайда енді? Ой, достар, кілт қайда? Достар, мен салған сияқты едім ше кілтті. Түй, достар, так же нельзя же. Летая над звездами. Так, күте тұрыңдаршы, че-то сомнений. Ойбай, қараңғы қалдық десеңдерші, достар. Так, отқа барайық енді тез тез. Ойбай, от мына жерде еще, олень келіп қалып жүрмесін, достар. Тез тез барайық отқа. Мә, достар, біткен жерім осы десеңдерші. Бірақ ана жердегі нені таба алмай қалдым ше мен. Аты қандай еді? О, олень қуып келе жатқан жоқ па артымыздан? Ана тамақтарды, мә, мына бала шағасымен нервыма тиді ғой, достар. Так, енді мына жерде ертең енді біз неге баруымыз керек? Біз екінші бала жаққа ба, бірінші бала ма? Анау қай жақ? Бірінші баланы да құтқардық па десеңдерші. Біз әлі құтқармадық та. Бірінші бала екен ғой анау еще. Ну ладно, достар, мына заттардың бәрін ана баладан ұтқайын деп едім ше. Просто ана бала бүкілін алып ала береді екен да. Так, қарасаңдаршы, мә, мынау прям ұнайды ше. Басасың и сразу сынады ғой, достар, сразу сынады ғой, көрдіңдер ма? Даже ше, достар, даже мынандай ағашты сындырсаң, вот, көрдіңдер ма, мынандай пайда болады. Ё-моё, мынау не, кукуруз ба, достар? Кукурузды да алып алайық не қылса ше. Так, тұрыңдар, алып алайық кукуруздарды. Так, ну не мынау, я не поняла. Так, алып алайық. Мынаны жіберуге болай ма былайын-ақ? Е, былай ақ жіберсе болады екен ғой, достар. Так, енді алып аламыз. Все, потом бізде не, таң ата. О, наконец-то таң атты. Бағанағы жерден барып, ой, баланы құтқарған жерден барып, нені алып алайық. Аты қандай еді? Былай жүреміз ғой, иә. Так, мына тез жүретін қолданамыз. Қолда бардың қадірін білсің. Так, мына жаққа жүреміз. Потом бағанағы біз баланы, ой, қасқырларды өлтірген жерден барып табуымыз керекпіз баланы. Ё-моёшкин, достар, қайда пайда болып кеттім? Баланы өлтірген жер қайда еді? Ту, адасып кеттім әні. Так, ну ладно, мен табамын дейсің, иә. Так, достар, ай, қайда? Ну ладно, ну ладно. Летая на звездах. Ты мынада баланы құтқарғанын көре алмайсың ба, қай жерде екенін? Так, достар, туй, ну ладно, барып неден қарай салайықшы тағы да. Аты қандай еді? Картадан тағы да қарай салайық, достар. Так, мынаны басамыз. Потом қайда бізде? Былай қарай деп тұр. Так, былай қарай жүре берейікші. Ну ладно. Е, асқабақты да алып алайық, достар. Асқабаққа да видео түсіру керек срочно. Ну ладно, сәбізді түсірмей ақ қояйыншы, достар, а то нервыма тиіп кетті ше уже. Так, а, вот мына жақта екен ғой. Алла. Так, енді кеттік, ана заттарды алып алып, бірінші баланы құтқарайық. Бірінші баланың кілтін жоғалтып алдым мен, достар, не знаю. Бүкілін лақтырайықшы осы жерге, бірінші бала жаққа. Так, потом бізде кілт әлі шықпады. Мал. Так, шей тұрайық, шей тұрайық. Кілтті, короче, жоғалтып алдым, достар. Ну ладно, осы жерде біз немізді түсіріп алайық, немізді, аты қандай еді, асқабақпен. Давайте асқабақпен түсіреміз ба? Так, мына жаққа қояйық асқабақты. Так, осы жерде видеоны түсіріп алайық, асқабақпен видеоны, а то мен реально қарным аш. Қарнымның аштығы енді айта алмайсың. Так, мына жерде андыр. Так, енді асқабақпен видео кетті. Так, бір талда даже істей алады екенбіз. Енді не, мынандай мынандайларды, короче, түсіндіңдер ғой, иә? Түсініп тұрсыңдар ғой, иә? Бұны енді пісіріп жеу керек обязательно. Бұны енді алып аламыз да, мешокқа салып, пісіруге апарамыз. Так, мына, достар, бұл оған шейін, ол видеоны түсіремін дегенге шейін бізге не керек? Қарнымыздың ашуы керек, ол обязательно, достар, сендер білесіңдер. Так, енді мына жерде сондай заттарды алып алайықшы, мынандай жейтіндер, а то ше сәбізді жинаймын деп ғасыр өтіп кетті реально. Так, мына ет жетеді деген ойдамын. Так, мынаны аламыз, мынаны аламыз. Мынандай кішкентайлар не, түсінбедім, достар. Осы піспеген жүгері ма или че? Так, ну ладно, кеттік. Ал, так, мә, осы қараңғы батып қала береді екен. Так, кеттік. Ал, ал, кеттік үйге. Былай жүреміз түзу, түзу. Ой, алла. Так, былай түзу, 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 түзу. Ой, былай ақ көреді екенмін ғой мен картамен сонша қиналып жатсам. Так, достар, енді үйге кіреміз. Менің самый арманымдағыдай мынандай не да да металл, неше түрлі нәрселер, достар. Так, енді, о, алмас. Че то, достар, шығып кетті. Бәсе, достар, ана екінші адам шығып кетті ғой. Неғып, не болып жатыр десем, бүкіл заттар толып тұр, бүкіл заттар әлі алынбаған десем. Так, енді, достар, мен қай кезде қиналамын деп ойлайсыңдар? Қазір енді солдаттар келеді ғой, культистер, сол кезде мен қиналатын сияқтымын ана баласыз. Так, ну ладно, мына заттарымды онда тастай берейін мына жерге. Так, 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 тастаймыз, тастаймыз, тастаймыз. Енді қарнымның ашқанын күтеміз. Осындай заттармен пісіру, пісіру, пісіру. Мына жеп жібермейікші, құрсын. Так, енді мынаны тастаймыз. Тастаймын сені. Так, потом мынаны бөліп қоя тұрамыз. Жеті, мынаны да бөліп қоямыз. Ана баланың шыққан жақсы болды ше, а то мен өзім жалғыз мына заттарды тастап кететін болсам, достар, ол бала жеп қоятын еді оның бүкілін. Так, мына жаққа плант деп қойып жіберейік. Потом бізде, достар, әлі біз бір бәленше күндеміз, білмеймін, әйтеуір. Так, енді мына жерге қоямыз, мынаны мына жерге қоямыз. Так, енді кеттік, достар. Біз не істейміз? Әрине, біз не істейтінімізді білмейміз, потому что бізде үйде бәрі бар, бүкілі бар, еще күнім де көбейіп жатыр. Қатты істейтін шаруа жоқ. А, достар, мына жерде мына торттарды істеймін деп едім, кстати. Мә, осы люблю ше, қараңдаршы, мынаны, прям мощный ғой. Қарасаңдаршы, мынаны басасың, мынаны басасың, сразу сына салады. Короче, потом, достарики, шарики, не істейміз? Еще любой жануарды да, қараңдар, фут, көрдіңдер ма, осылай сындыра салады. Мынаны салып алайық, если что, қазір жетпей қалып жатса, қарның тоймады деп жүрмесін, құрсын. Так, потом мына жерде мына екі, мынаны кейбіреусі басқаша қолданады, даже қолданбайды да. Короче, достар, мынаны аламыз, мынаны аламыз. Достар, шарики, менің шортс видеоларымды қарап кетіңдер. Мен шортсқа сап қоямын. Сосын нені, аты қандай еді сол нені, осы видеоны. Так, мынаны under, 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 under. Так, все. Енді, достар, ту, қарным ашқан күтемін деп ойламаппын ше. Так, енді неше түрлі заттар құрастырайықшы. Мына жақта менде 401 бәле бар. Ойбай, найзағай соғып жатыр ғой. Давайте мынандай қоямыз, давайте мынандай төсек, чтоб біздің уақытымыз көбею үшін. Так, уақытымыз енді, ой, күніміз енді тез көбейеді. Так, потом не алып қойдық мынандай? Потом не, потом не, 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 не алсам болады? Мынандай алғым келіп тұр. Мынандай, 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 мынандай. Все, енді мынаны аламыз да. Уже 200 тағын тастаппын, құртып тастаппын ғой, достар. Так, енді мына жаққа мынаны саламыз. Place, place, үсті үстіне саламыз, достар. Place, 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 place. Қаншада салдық ғой, санап отырсыңдар ма? Так, саламыз, саламыз, саламыз. Все, достар, енді мынаның піскенін күтеміз. Так, пока что біздің қарнымыз ашқанға шейін мына видеоны түсірейін, түсіргім келіп жатыр. Достар, мынаны қараңдаршы, мынау бассам ше, мынау дымды да істемейді. Қараңдар, дроп деп шығып тұрады, только дроп деген шығады. Міне, көрдіңдер ма? Мынаны бүйтіп сала алмаймын ше. Қараңдаршы, салу деген қайда ол? О, қарным ашты. Ал кеттік, түсірейік видео. Так, мына жерде сколько мынандай? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Жетеу ақ па? Ё-моё, менің қарнымның тоюына андай жейтіннен жетеу ақ керек екен. Так, потом бізде қараңдар, мә, қарасаңдаршы, мынаны бүкілін реттейікші. Енді түн, ішіміз пысады дегендей, мына жерде мынаны аламыз. Потом мынандай бензиндердің бүкілін теріп алайық та. Короче, дәу дәу бензин сияқты, сензин сияқты ұқсайтындар, типа отқа қажетті. Соны оттың жанына қойып қояйық, чтобы, достарики, шарики, бізде не, чтобы не, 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 не десең. Так, ойбай, культисттер келіпті ғой, достар. Түсе тұрыңдар, достар, достар, срочно, срочно. Менің андай нем қайда? Ойбуй, достар, менің андай нем қайда? А, міне екен ғой. Ой, ана атқышты өлтіріп тастайықшы бірінші. Так, ана ататын қайда? Ататын, атып жүретін. Так, мынаны өлтірейік бірінші. Все, өлтірдік. Енді мына жерде мынау енді. Так, мынаны лақтыра салайықшы. Ой, енді потом, достар, ана жақта атып тұратын қайда? А, мынау екен ғой. Так, мынаны да өлтірейік. Так, потом мынаны өлтіріп қойдым, иә. Все, достар, енді мынаны отқа жатсақ болды, жақсақ болды. Мыналар болды ғой деймін, иә, бітті ғой деймін, иә. Культисттер, мына адасып кетесің ғой мына жерде просто. Короче, достар, көп уақыттай болып кетті ғой деймін видео. Всем пока! Если хотите, екінші часть саламын.